Парижде жыл сайын өтетін халықаралық ауыл шаруашылық көрмесі ашылды. Көп жылдық тарихы бар осы көрменің Францияда өткізілуі тегін емес. Бұл елдің ауыл шаруашылығы жақсы дамыған. Жергілікті шаруалар шетелдерге жылына 9 миллиард еуроға өнімін сатады. Алайда соңғы кезде саладағы жағдай қиындап кетті. Әлем нарығында бағалардың арзандауы өндірушілерді шығынға батырды. Ал үкіметтің шаруаларға қолдау беретін жағдайы жоқ. Есі оны «Мисс Франция» деп атайды. Асыл тұқымды бұл сиыр үшін Париждегі ауыл шаруашылығы көрмесі сән байқауына қатысқандай жұрт алдына жүнін құрқып сән деп шығарады. Көрмеде бәрі керемет көрінгенмен елдің ауыл шаруашылығы қиын кезеңді бастан кешіруде. Бізде ауыл шаруашылығы саласы ақсап тұр. Бұл ауа райына да байланысты саяси мәселелер де бар. Бағалардың ауытқуы да әсер етеді. Осындай жағдайда үкімет не істеуі қажет? Саланы қорғап тұрақтандыруы керек. Малдың жанында суретке түскен Франция президенті өзі де ауылды жерден шыққанын еске салып, шаруалардың қиындықтарын ұмытпауға уәде берді. Ал осы кезде ауыл шаруашылық министрі ұлттық ассамблеяда депутаттардың сұрақтарына жауап берген. Астық өндірушілерге тұқым мен тыңайтқыштар жетіспейді. Шошқа өсірумен айналысатындар сыртқы саясаттың зардап шегуде. Өнімін таратушылар сүт өндірушілерден бағаны 15%-ға азайтуды талап етіп отыр. Ал өсірген көкөнісін шаруалардың өздері көк тиынға сатуға мәжбүр. Еңбек министрімен бірлесіп салада 20 мың жұмыс орнын құруға жол ашатын ұсыныстар дайындадық. Бұл шаралар 1 мамырдан бастап қолға алынады. Ал 2016 жылы ауыл шаруашылығына жәрдемақы түрінде 1 миллиард 800 миллион евро бөлінеді. Францияның ауыл шаруашылығына әлемдегі экономикалық жағдай кері әсерін тигізуде. Ресей қабылдаған эмбаргоның өзі 1 миллиард евро шығынға келтірді. Алайда шаруаларға шұғыл көмек көрсетуге үкіметтің қаржысы жоқ. Үкімет қаражатты үнемдейтін экономиканы реформалау жоспарын парламентте өткізе алған жоқ. Арайлым Жақсылық қызы, Бекболат Тұрмаханов, Елена Минкевич, Николай Филиоль, Франция, Париж.